Жексенбіде жамбылықтар жасыр аллеясына жиналып, көрікті көліктердің көрмесін тамашалады. Саябақта ең сәнді темір тұлпарлардың топтамасы қаз-қатар тізбектеліп тұрды. Тіпті Атышулы бригада сериалындағы көліктер де бұл көрмеден табылды. Ұйымдастырушылар қала берді сонау соғыстан бергі сарымайдай сақталған автокөліктер де мұнда әкелген. Шараға мұрындық болған джип клуб тараз және облыс әкімдігі. Көркі көз тартар көліктердің көрмесі жайлы келесі сюжетте. Ұйымдастырушылардың сөзінше фестивальге 50-ге жуық темір тұлпар қатысқан. Араларында әйгілі «Бригада» сериалында бой көрсеткен «ГАЗ-21 Волга», «Линкольн Таун» «Карг» автокөліктері де бар. Сондай қалың жұртшылық назарына екінші дүниежүзілік соғыстың көзін көрген көліктер де таныстырылды. Соның бірі «Форд» автокөлігін есі көрмеге эвакуатормен әкелген. Күн көзіне шағылысқан «Мерседес» пен автоәуесқойлардың қызығушылығын тудырған «БМВ»-ні де дәл осы жерден таптық. Здесь собрались машины, не только джипы. Мұнда тек джип көліктері ғана емес, түрлі категориялардағы машиналар да бар. Сәнді көліктер, қайта жөндеуден өткендер, тіпті музыкасы ерекше машиналар да осы жерде. Мотоспорт қатысушылар да осында жүр. Әр көліктің өз тарихы бар. Көрмеге келмес бұрын сан түрлі сынақтан өткен. Мына көлік отбасылық тарихтың куәсі. 1985 жылы шығарылған Audi 80 есіне әкесіне мұра ретінде қалған. Асқар Ақаевтың сөзінше автокөлікті сатқысы келмеген. Әкемнен қалған көзді өзгеге қимадым дейді ол. Ескі көлікке жаңа өмір беру үшін қаржысын ғана емес, бойдағы күш қуатын да жұмсапты. Ондай іс-шаралар көбірек болып тұрса, біздің автолюбительдерге өте жақсы болатын еді. Өйткені әрқайсысы көріп, машинаны қалай ұстау керек екен, өздерін проекттерінде жасайтын еді. Жасалғанына жарты ғасыр өткен көліктерге тек автоколлекционерлер ғана емес, қала тұрғындары да таң-тамаша қалысты. Жиналғандар автоаңыздардың жанында суретке түсіп те үлгерді. Олар төрт доңғалақты тұлпарлардың көрмесін енді алдағы уақытта жиі көрсек дейді. Ақсәуле Әбітай, Нұрғали Сәбитов, Әбдіәзіз Хан, 77 News.